Абай облысында алапат өртке қатысты жағдай тұрақтала бастады. Бұл туралы жергілікті штаб өкілдері мәлімдеп отыр. Жалын 60 мың гектар аумақты шарпыды. Өңірде аэровизуалдық бақылау жүріп жатыр. Қосымша шығыс өңірлік қолбасшылығынан 2200 адам, 8 техника көмекке келді. Алтыншымыз Эльмира Ахметова өрт шыққан Бородулиха ауданынан тікелей қосылымға шықпақ. Эльмира, қайырлы күн. Алла тыныштығын берсін. Дәл қазір жағдай қалай болып жатыр? Расымен тұрақталды ма? Рахмет, сағыныш. Мынадай осы алапат өрт кезінде бір тамшы жаңағы жаңбырдың өзі көп көрім көмек қой. Сондықтан таңертеңнен бері жауын шашын жүріп өтті. Енді жедел штаб өкілдерінің айтуынша өлкеде Семей орманы резерватында болып жатқан өртте ақырындап жаңағы тұрақталып қалды өрт жағдайы. Енді өрт осы мен тұрған жерден, яғни Бородулиханың шетінен осы жерден өрт ошағына дейін шамамен 10 шақырымдай жер. Біз ол жаққа бара алмаймыз қауіпсіздік талап тарына сәйкес. Енді көрсеткіш, ең соңғы көрсеткіш 60 мың гектар аумақта шарпыған болатын жалын, ол сан әлі өзгерген жоқ. Таңертеңнен бері біздің өлкемізде осы өрт шыққан аймақта аэровизуалды бақылау, барлау жұмыстары жүргізілді салалық министрлік өкілдерінің қатысуымен. Осылайша Талица, Барышева, Камышенко ауылдарының маңында өрт шығып жатқаны байқалды. Сонымен қатар Успенская және Поднебесная ауылдарының маңында да өрт күрес жүріп жатыр. Енді міне айтып жатырмыз ғой, мыңға жуық адам, 200-ден астам техника өртпен алысып, жанталасып жатқан кезде жаңағы жау жағадан алғанда бөрі етіктен алады демекші, жалған ақпараттар да жұмысқа үлкен кедергі келтіріп тұрған көрінеді. Енді дәл қазір менің қасымда Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитетінің төрағасы тұр. Біз сұрап білсек, осы жалған ақпараттармен қалай күресіп жатыр және штабтың соңғы ақпараттарын сұрасақ. Я өздеріңізге мәлім, бүгінгі ақпаратқа сүйенетін болсақ, өрт тұрақтала бастады. Бізде касма мониторингпен қарағанда, кешеге қарағанда бүгінде өрттің сейілгені байқалып жатыр. Және де мынау жаңбыр жауып сәл бізге көмегін тигізіп жатыр ауа райының жылына байланысты. Енді жалған ақпараттардың өздеріңіз білесіздер ғой, енді әлеуметтік желіде жан жақта тараған кезде мына адамдарды ушықтырып, адамдарды одан бетер жаңағыдай алаңдатады. Адам алаңдаған екен Семейге жетіп қалыпты, болмаса мына елді мекендердің бәрі өртеніп жатыр екен деген сияқты көптеген дұрыс емес ақпараттар келіп жатыр. Жаңа жеке құрамдардың, орман шаруашылығының жеке құрамдарының жоғалып кеткені туралы да ол мәліметті тікелей біз ешқайсымыз білмей тұрып, олардың да туған туысқандары бар. Сондықтан ол расталмаған ақпараттарды беру ол дұрыс емес деп ойлаймын. Жақсы, сөзіңізді білейін. Жаңа соңғы ақпарат бойынша енді біз кешеден бері үш орманшының қайтыс болғанын білеміз, иә, ақпарат тарады. Енді соңғы ақпарат бойынша 5 адам қайтыс болды дегенде жарияланып жатыр. Бұл туралы сіздерге қандай да бір мәлімет түсті ме орталықтан? Қазір орталықтан түскен мәліметтер бойынша қазір олардың техникалары табылған мәселесі қарастырылып жатыр. Қазір ішкі істер министрлігінің осы Абай облыстық департамент полиция қызметкерлері айналысып жатыр мамандар. Қазір енді 14 адамның жоғалғаны бойынша мәліметтер бар. Енді осының қазір үшеу, тағы да қалғандарының егер анықтап жататын болса қосымша мәлімет беретін боламыз. Ол мәліметті де міндетті түрде құзырлы органдар растағаннан кейін барып берсек дұрыс болады деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Сағыныш, сұрағыңыз болса? Иә, Эльмира, жалпы техника, тікұшақтар жұмылдырылды дедіңіз ғой. Қалай көмегін беруде? Иә, жаңағы 200-ден астам техника, одан бөлек 10-нан астам тікұшақ осы алапат өртті сөндіруге жұмылдырылып жатыр. Енді бізге келіп түскен соңғы ақпарат бойынша тікұшақтардың барлығынан осы күнге дейін 200 тоннадан астам су шашылған екен өрт болып жатқан аймаққа. Және енді тағы да айта кетейін, барлығын алаңдатып отырған тағы бір жайт, жаңағы жоғалып кеткен 11 орманшыдан хабардың жоқтығы. Әзірге расымен де ол кісілерден хабар болмай тұр. Егер болған жағдайда біз алдағы уақытта мәлімдейтін боламыз. Рахмет, Эльмира, барлық ақпаратыңызға. Жалпы бізбен тікелей эфирге байланысқа шыққан тілшіміз Эльмира Ахметова болатын. Біз әрі қарай жалғастырамыз.